Ассалаумалейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда әдеттегідей сырласайық онлайн тікелей эфирі. Бүгін біз өте өзекті тақырып қозғалғалы отырмыз. Жалпы өзіміздің ресурстық күйімізді қалай қалпына келтіреміз. Және бүгінгі қонағымыз белгілі психолог Кәмшат Бекжігітова ханым. Қош келдіңіз, Кәмшат апай. Сәлеметсіздер, қош көрдік, қалдарыңыз қалай? Ресурстық күй дейді, күш қуат дейді адамның бойындағы. Сондай бір форс-мажор, стресс жағдайында бір жаңағыдай өз-өзін қолға ала алатын бір сондай бір депо ретіне қарастырады екен. Жалпы осы ресурстық күйді біз қалай дұрыс түсінеміз? Көпшілікке түсінікті болу үшін бұны бір энергия, жаңағы күш қуат деп алсақ, ресурстық деген термин аңғарғанда бізге сол түсініктілеу келеді. Бұл енді адамның белгілі бір көздеген мақсатына қол жеткізу үшін өзінің кәдімгі бір қорында десек бола ма, запас деп айтып жатады ғой, енді артық өзінің жинаған кәдімгі адам бойында болатын бұл физикалық және эмоционалды күш, яғни күйі. Сол адамның күйі. Адамның мақсаты неғұрлым биік болған сайын, адамның алдыға қойған мақсатына өзінің жаңағы көздеген жоспарымен жүрген сайын, бұл ресурстық біздің күйіміз өте қалыпты және жолдағы қандай да бір стресске түсірмей алып барады. Бұның өзінің әрине жолдары бар, бұны жоғалтып алуы мүмкін адам. Бұны болмаса одан бетер арттырып та жасауымыз қалады да. Сондықтан бұның барлығы адамның ең бірінші өзінің алдына қойған мақсаттарына тікелей байланысты. Және көңіл күйін, өзінің күнделікті жоспар бойынша жұмыс істеуін, өзінің жаңағы кез келген дүниеге деген қарым қатынасын бақылауына тікелей байланысты болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Кәмшат ханым, осы орайда көп адамдар қазіргі таңда түк істемей-ақ шаршаңқы жүретіні сондықтан болар, ия? Біз үнемдемей болмаса керек емес нәрсеге жұмсап қойып жатырмыз ба? Осы орайда осы күш қуатымыз кейбір адамдар тіпті болады, Кәмшат ханым, таңертең тұрады, уже шаршадым дей қайттан жатып қалатындар. Осы орайда күш қуатымыз қайда кетіп отыр сонда? Жалпы қараңыз, адам қай уақыттарда энергия жоғалта бастаймыз. Біз неғұрлым қозғалысымыз азайған сайын. Жақсы сөз бар ғой, есектің жүгі жеңіл болса жатаған келеді дейді. Көп келіншектердің бізге жазатын хаттарының біраз бөлігі осы. Мен ештеңке істемеймін, бірақ шаршай берем, ештеңкеге зауқым жоқ, істегім келмейді, жата бергім келеді дейді. Бұл ең бірінші кәдімгі сен қандай да бір науқастық белгің жоқ, яғни медициналық тұрғыда, бірақ бұл сенің ең үлкен жаңағы дертке шалдыққаныңның белгісі. Яғни бізге бірінші кезекте қозғалысты көбейту керек. Физикалық қозғалыс көп болған сайын адамда күш пайда болады, энергия пайда бола бастайды. Екіншіден адам көп тамақ жеген кезде. Міндетті түрде, байқасаңыздар, қарның кәдімгідей тойып, қатты тойып алғанда не істейді? Ұйқың келе бастайды. Яғни бұл да дұрыс тамақтанбау да біздің бойымыздағы қажетті күш қуатымызды жоғалтады екен. Содан кейін сен күніңді жоспарламау, яғни сен алдын ала барлығын жоспарламау сені стресске алып кеп соғады. Ол не? Яғни күтпеген нәрсе. Күтпеген, жоспарланбаған дүниелерге. Сен мүмкін бүгін бір маңызды істейтін тірлігің болады, бірақ сені біреу шақырып қалды, я болмаса үйіңе қонақ келіп, қонақ қылып шақырып алдың өзің, сенің маңызды жұмысың қалып бара жатыр, оны бітіруің керек ертеңге дейін деген сияқты. Сен міндетті түрде сенің миыңның өзі бұған өте кері әсерін бере бастайды да, адамда күйзеліс пайда болады. Міне осындай дұрыс емес, бағдарсыз жаңағы кез келген нәрсеге басымды тыға беру, я болмаса дұрыс емес өмір сүрудің өзі адамды осындай
бойындағы өзіне қажетті энергияларды жоғалтуға алып келеді. Енді мұны қалай біз қалыптастыруымызға болады деген нәрсе бар, сұрақ туындайды. Ең бірінші кезекте адамға дұрыс ұйқы қажет. Қазір мына карантин кезі болды, адамдардың ұйқысы біраз бұзылып кетті, ауысып кетті. Сондықтан мен мысалға өз басым осы нәрсені өте қадағалап, кәдімгідей сағат 11-ден қалмай ұйықтау керек. Кәдімгі дұрыс қалыпты өмір сүретін адам, ол сағат 11-ден қалмай ұйықтау керек. Одан кейін таңертең ерте тұру. Таңертең ерте тұру деген нәрсенің, бұл сенің бойыңа білмеймін, керемет энергия береді. Кәдімгі біраз таза ауада, таза кәдімгі өзіңді бір ерекше сезініп, жаңағы далада жүру, серуендеу, жаяу жүру, одан кейін керемет көңіл күйде болу, дұрыс тамақтану, уақытылы тамақтану, міндетті түрде бұл сенің күш қуатыңды арттырады. Және алдында белгілі бір мақсат тұру керек. Мейлі ол күшті қай болсын, мейлі ол үлкен болсын, мақсат тұру керек. Сонымен қатар ол мақсатқа қатысты сенде күн сайын ең кем дегенде үш түрлі әрекет. Яғни соған баратын сенің белгілі бір әрекетің болу керек, жоспарың болу керек. Адам жоспарымен, адам өзінің уақытын тиімді пайдаланып, барлығын алдын ала бәрін дайындап отыратын болса, оны ешқандай да стресс те жаңағы артық энергияны жоғалту деген нәрсе болмайды. Бұны біздің қоғамда көп былай, енді бұрын мектепте айтпағаннан кейін, университетте бізге бұны арнайы айтпағаннан кейін, біз автопилотта өмір сүріп кеттік те, жыбырлағаннан жыбырлау кешке дейін, бірақ бітіп жатқан тірлік жоқ, сосын жаңағы уақыттың не екенін, энергияның не екенін ешқашан ойланбай келгенбіз. Өмірдің өзінде көп қателік бізде білместіктен, білімсіздіктен туып жатқан дүние. Егер адам білетін болса, адам түсінетін болса, кез келген дүниеге жаңағыдай отырып ойланатын болсаң, бір нәрсе, күтпеген нәрсе болған күннің өзінде де сен соны сол бойда батып кетпей, іштей өзіңмен өзің күбірлеп, ары қарай оның стресске кіріп кетпеу үшін, күйзеліске түспеу үшін, сен отыра қалып сол жерде ол мәселенің басын ашып, неден туды, қайдан келді, не болды, мен не өзгерте аламын. Өзіңе бір белгілі бір сұрақтарды қоя отырып, барлығының жауабын табуға болады. Және біздің артық жаңағыдай энергиямызды жоғалтуға, артық күйзеліске, керек емес күйзеліске түсіруден алдын алатын дүниелер. Жалпы осы тұрғыда бағанадан батып кетіп жатыр деген сондай күшті сөз айттыңыз, себебі көп адамдар қазір кәдімгідей бір жаман ойға, бір реніш сезімге, бір қайғы жоқ жерде бір қайғыға деген сияқты сондай бір кетіп қалған себепті де шаршайтын секілді. Осы орайда біріншіден не үшін мысалы тыныштық күйде отырғанда не үшін біз сол ойға кетіп қаламыз, жаман ойға, және оны қалай біз қандай әрекет жасай аламыз? Қазіргі қоғамда мен айтар едім, енді ақпараттың сондай жоғарғы ауқымда дамып тұрған кезі ақпараттың да түрі бар, кез келген нәрсенің, яғни қарама қайшылығы бар, жақсысы да жаманы да, дәл қазіргі осы біз сізбен біздің отырған сәтімізде бүгінгі таңда мына дертке байланысты болсын, қазір бүкіл әлемді жаулаған, жоқ басқа дүниелерге қатысты жағымсыз негатив бізде ақпарат өте көп, қоғамда небір дүниелер болып жатыр. Адам бір мезгіл ойлану керек сияқты. Мен бұны қаншалықты өзгерте аламын, өзгерте алмаймын, сен өзгерте алатын дүниелер болады, яғни көр, қара, ізден, сұра, жауабын тап. Мысалға маған келетін тікелей сұрақтарға мен олардың өмірін бір нәрсе өзгерте алмаймын, бірақ мен соның жауабын өзім іздеп табуға тырысамын. Маған келетін дүниелерді мен қараймын, ақтарамын, көремін. Біреу алдыма келсе, ол адаммен жұмыс істеу арқылы осының шешімін табуға тырысамын. Ол мен қандай да бір өзгеріс әкелмесем де, бірақ мен соны тәжірибеде көруіме болады. Ал енді адамдар өзіне ешқандай керегі жоқ, қайдағы бір керек емес дүниелердің барлығын таңнан атқан кешке дейін жаңа әлеуметтік желіде отырып көреді. Бұл бізге байқатпай, бұл бізге көрсетпей, біздің адамның бойында небір гормондар бар ғой. Стресс гормон деген дүниені оятады. Қоғамда адамдардың бәрі неге
осы бір кезек күтіп тұрса да, басқа нәрсе болса да, байқасаңыз осы ұрсуға дайын тұратын адамдар болады. иә атылып тұрады әйтеуір. Тұрады. Ол біздің қоғамда бұл соңғы уақытта пайда болған дүние, бұл біздің, яғни адам бойындағы стресс гормоны өте жоғары мөлшерде көтеріліп кеткен. Адамның бойындағы бүкіл гормон бізге керек, оның барлығы біздің бір тепе-теңдікті ұстап тұру үшін керек. А бүгінде біздің бойымыздағы керісінше жақсы, қажетті деген дүниелеріміздің барлығы, гормонның бәрі басылып өшіп қалған, былайша айтқанда төмендеп кеткен де, а мына дүниелер жоғарылап кеткен. Сондықтан сондай нәрсе. Сол үшін ең бірінші ақпараттан тыйылу керек, өзіне қажет еместі. Екіншіден уақыт өлтіру деген нәрсе. Сен өз әр адам өзінің уақытына ие болу керек. Бұл бір тегін, ешқандай сұраусыз, сенікі сияқты, бірақ шын мәнінде кез келген адам, мейлі миллионер болсын, миллиардер болсын, мейлі қарапайым адам болсын, барлығының ең үлкен байлығы қазіргі бар уақыты. Осы уақытты қазіргі таңда кім қалай пайдалануда? Мысалға, мен 24 сағат, маған да берілген 24 сағат, сізге де берілген 24 сағат. Жоқ, болмаса жаңағыдай күйзеліске түсіп жатқан адамға да берілген 24 сағат. Мәселе, кім бұл күйді қалай пайдалануда, иә? Сондықтан ең бірінші адам ақпараттан тыйылсын. Сосын мен айтар едім, бүгінде бізде қоғамда тағы да бір күйзелістің түрі пайда болуда. Ол не? Ол ақпараттық, яғни ол пайдалы көптігінен, иә? Пайдалы ақпараттың өте көптігінен біздің адамдар, біздің бұрын психологиядан хабары болмаған жаңағы оқырмандарымыз, тыңдармандарымыз, иә? Қоғам сол нәрсені көріп, анадан да көреді, мынадан да көреді, ананы естиді, мынаны естиді, түрлі-түрлі нәрсенің барлығын естіп көріп, олар жаңағыдай не дейді, өмірде пайдаланбағаннан кейін, оны өздерінің қажетіне жаратпағаннан кейін адамның ішінде ақпараттық күйзеліс деген дүние пайда болады. Бұл шын мәнінде адамның жаңағы түк білмегенінен де өте ауыр күйзеліс болады. Ана орыста бір не бар, мен барлығын білем, бірақ бір ақмақ адам сияқты өмір сүремін дегенде, сол сияқты барлығын біледі. Сен ол адамға кеңес айта қояйын, бір білгеніммен бөлсе қояйын десең, ол бәрін біледі, сенен жақсы біледі. Ал бірақ жасамайды, бірақ жатқан өмірі өте нашар болады. Сондықтан бір кітап оқысаң да, ол сенің өміріңді өзгертеді. Егер сен қаласаң, сен сол жерден бір нәрсені алған нәрсеңді өмірде тәжірибеден өткізсең, осы нәрседен сақ болғаныңыз дұрыс. Қандай керемет, рахмет үлкен. Құрметті телекөрермендер, сіздер тікелей эфирдесіз. Дәл қазір өзіміздің күш қуатымызды қалай толықтырамыз атты тікелей эфирімізге WhatsApp нөмірді көріп отырсаңыздар экраныңызда, соған сұрақ жолдай аласыз. Кәмшат ханым, енді осы орайда біз көбінесе мына жаман ойға берілген кезде өзіміз байқамай қаламыз. Мәселен, көп адамдар біледі, тіпті мен өзімде мәселен білем, жаман ойлауға болмайтынын. Бірақ та эмоцияға беріліп кетеміз бе, әлде сондай бір еріксіз жаман ойлап қаламыз. Сол кезде сондай бір бірнеше лайфхак бар ма? Мәселен, отыру не болмаса, сондай бір қарапайым қандай не нәрсе біз жасай аламыз? Яғни үйде отырып жаңағы қол жетімді. Жалпы бірінші бірден ол нәрсені жоқ қылып жібермеу үшін, енді ол бәрібір қайтып келетін болғандықтан, ол ой, адамның ойы, енді жүрек, жаман ойға тіпті еш нәрсенің қажеті жоқ, өзінен өзі кіреді. Өзінен өзі кіреді. Ол бірінші бізге анықтап алу керек сияқты. Сен жаман ой деген нәрсе, сен жаман ойлап тұрғаныңды қайдан білесің? Сендегі көңіл күй, сендегі ішкі сезім дұрыс емес бола бастайды. Бір нәрсені уайымдағандай, бір ішіңде арпалысып жатқандай, ішіңде қорқыныш болып жатқандай дүние пайда болады. Сол кезде мен не істеймін өз басым? Сондай күйге беріліп баратқанымды сезсең, бір өзің бір көңіл күйің жоқ болып баратқандай осы болады, ол залқың соқпай. Сонда не ойлап тұрмын? Басыма қарай барам. Яғни не ойлап тұрмын мен? Бұл қайдан келді? Иә, не ойлап тұрмын? Ойлап тұрған ойымды, сосын барып ойым мына жақта қайнап жатқанын түсінемін. Отыра қаламын да өзім жазам қағазға. Бұл қайдан бұл ой? Я кеше бәленшені көріп едім, сонымен сөйлескен едім, ол айтып еді, қазір мынандай нәрсе қаптап жатыр екен, бүйтіп жатыр екен, сөйтіп жатыр екен деген. Жақсы, қатысын қоғамда болсын, бірақ маған не қатысы бар бұның? Мен қалай бұдан қазір қорғана аламын? Мен не жасай аламын? Мысалға, яғни кез келген нәрсенің басын ашып, әр қайсымыз өзіміз жаңағыдай анықтама беруіміз керек та, ортаға тастап
барлығының шешуін табуымыз керек. Одан кейін міндетті түрде, иә, мазалайтын, шыны менде бір уайымдататын дүниелер болады. Бірақ уайымдағаннан еш нәрсе өзгермейді. Осыны ұмытпауымыз керек. Уайым еш нәрсені өзгертпейді. Мүмкін одан да нашар қылуы мүмкін уайымдап тұрған нәрсеңіз, бірақ ол өзгертпейді. Сондықтан бізге бірден жаңағы күйімізді, қазіргі тұрған көңіл күйімізді өзгертуге тырысуымыз керек. Ол не? Мүмкін жақсы ортада әңгіме айту, жаңағыдай жақсы бір, менде өзімде бар. Мысалға мен жақсы көңіл күйімді көтеретін білем адамды. Менің күйімді орнына көтертпен сол адамдарға хабарласып сөйлесем. Сұрап, ашық айтам, менің көңіл күйім бәрі болмай бара жатыр. Осындай бір нәрсе, давай мен көтерші, бір басқа бір керемет әңгіме айтайық, не істейміз деген нәрсені ашып айтам. Одан кейін бір күлкілі, қазір енді әлеуметтік желі аман болсын, барлығы бар ғой. Отырамыз да күлкілі нәрсені бала шағамен бірге отырып күлу. Айтуға әрине оңай бұл нәрселер, сенің көңіл күйің болмай тұрғанда бір іс жаса деп те айту жаңағыдай оңай болып көрінеді. Бірақ дегенмен де бір іспен айналысу. Егер сенің алдыңда бір белгілі бір мақсат болса, ол мейлі үй алу, ол мейлі тағы да басқа, ол мейлі кітап жазу, ол мейлі бір тіл үйрену деген сияқты мақсатың тұрған кезде негізі тез сен сол жаққа қарай өтіп кете аласың. Яғни сен ешқандай мақсатың жоқ болса, ойға шомылып жатқаның жатқан. Себепті адамда бір белгілі бір мақсат болса, аз ғана болсын, бір айлық, екі айлық болсын, сол көңіл күйің түсіп барғанда бірден сүйікті жаңағы айналысып жатқан ісіңе қарай бар. Өзің жақсы көретін іспен айналыс. Негізі адамды, мен өзім байқағаным, өз тәжірибемен айта алатын дүние бұл, адам өзінің сүйікті ісімен айналысқан кезде жанның да тыныштығы болады екен, басқаның да, яғни артық сенде уайым деген нәрсе болмайды екен. Енді өмір болғаннан кейін әрине біреу келіп атады, болып тұрады, бірақ сен түсінуің керек, да? Ол сен сәл ғана көңіл күйіңді бұзу сенің өміріңе еш әсер етпейді деп қателесең, тек қатты әсер етеді. Әр сәл-сәл ғана сенің көңіл күйіңнің бұзылуы ол сенің өміріңе өте қатты әсерін береді. Сондықтан бұл маған керек па, керек емес па? Жалпы мамандардың айтуына жүгінсек, 17 секундтан артық дейді, сен көңіл күйіңді бұзбауың керек екен. 17 секундтан артық сен сол дүниеде тұрмауың керек, дұрыс емес вибрацияда. Ода тұрып қалсаң, сен дейді бір күнгі кәдімгі вибрацияңды құрттым деп есептейді. Бірінен кейін сондай нәрселер. Бір сағат көңіл күйің жақсы болып қайтадан сол нәрсе, бір сондай бір нәрсеге тартып тұрады, сондай жамандыққа, иә. Иә, нәрсе бар ғой. Сондықтан есіңізден шығармаңыз. 17 секундтан аспауым керек екен. Маған сөйтіп айтып еді. Біреу бір жерден естіп едім деп, барынша тез-тез ол нәрседен шығып кетіп отыруға тырысыңыз. Бүкіл нәрсеге саналы түрде қарауымыз керек та. Менің өмірім бе, менің көңіл күйім менің өміріме тікелей әсер етеді екен. Жауапкершілікті алу керек. Жауапкершілікті өзіңізге ал, бәленше менің көңіл күйімді құртты, түгенше маған бүйтіп айтты, бермеді, ұрысты деп отырма. Ешкім сен қаламайынша көңіл күйіңді де бұзбайды, егер осыны қадағалап істейтін болсаңыз. Қандай керемет, рахмет үлкен. Кәмшат ханым, енді осы көңіл күй мәселесіне келетін болсақ, расымен де кейде көңіл күйің күшті болып қалады, бірақ мысалы бір туысыңның, болмаса досыңның, болмаса әріптесіңнің бір не то сөзі сөзіне бола шарт шұрт болып қылт ете қалуы мүмкін адам. Осы орайда яғни неге біз өзге адамның пікіріне қатты мән беріп, тіпті солай бір қиналып, мә, мен туралы солай ойлап қалды ғой деп уайымдаймыз? Жалпы бұл енді ең біріншіден біздің мынандай нәрсе ғой, менталитетімізге де сай, яғни қазақ қоғамына, бұл әсіресе қыз балаларға, тіпті жігіттердің арасында да көп та, бұл біздің тәрбие өскеніміз. Яғни бізді көп жағдайда ұят болады, болмайды, ел не деп айтады, жұрт не деп айтады деп айтқан, бірақ біз соның дұрыс емес жағын қабылдап алғанбыз да, дұрыс емес. Дұрыс ұят болады, мен егер ашық шашық жүрсем ұят болады, мен дұрыс емес қылық жасап жаңағы әке шешеме сөз келтірсем ұят болады, ел не дейді, жұрт не дейді деген жерде ұялуым керек та. Бірақ мен тікелей өзіме қатысты, менің жұмысым болып тұрып, біреу мені жүре ғой бір жаққа барып келе, я басқа нәрсе деп айтады, мен жоқ деп айтуға ұялып қалам, жоқ деп айтуға жаңағыдай ренжіп қалады ау деген сияқты нәрсе. Жалпы бүйтіп қарап тұрсаңыз, біреудің көңіліне қарау
ең бірінші адамда мынандай нәрсе екен, ренжіп қалмасын, бүйтіп қалмасын деген бір соған тәуелділікпен келеді де. Ал егер де ішіңізден сыртта иә деп айтып тұрып, іштен жоқ деп тұрса, ол міндетті түрде жоқ деген нәрсе, керек емес. Бірақ менің ойымша қазіргі қоғамда бізде жаңағыдай көзі ашық, көкірегі ояу адамдар мына уақыттың қаншалықты пайдалы, өзімізге қажет екенін, әркімнің уақытының өте қымбат екенін түсінген адамдар бүгінгі таңда ренжімейді. Ол ең біріншіден сізде, ешкім сізге ренжімейді, ол сіздің ойыңыз ренжіп қалады деген. Өзін өзі бағалауға, яғни өзін өзі бағалаудың адамның төмендігінде. Ертең маған да бүйтіп айтса, мен сұрағанда істемей қояр ма екен, мен айтқан кезде да көмектеспей қала ма, маған бермей қала ма деген сияқты, бұның артында бір есеп тұрады. Адам шын көңілімен иә деп айтатын жер болады, ал есеппен. Өзін өзі бағалауы төмен адамдарда өзіне деген сенімсіздік жоқ. Яғни өзіне деген сенімсіздік адамда. Өз өзіне сенбейді, ол біреуге. Біреудің пікіріне көбірек мән беріп тұр. Көбірек мән береді, мән бергенде де қалай мән береді? Оның өзінің ойы жоқ, өз өміріне деген жауапкершілік жоқ. Келіп менен сұрайды, мынаны бүйтсем қалай болады деп. Мен соған жауап берсем, яғни бүкіл жауапкершілікті маған артып қояды, біреуге артып қояды деген сияқты. Адам өз өміріне жауапкершілік алу керек. Екінші, өзіңе, тек қана өзіңе сен. Кез келген жерде өзіңе ғана сен. Біреуге сеніп тірлік те бастама, біреуге сеніп басқа да нәрсені жасама. Қандай жағдайда да өзіңді өзің алып шығасың. Соған сенуің керек та. Өзіңді жақсы көр, өзіңді бағала. Сен өзіңді қалай жақсы көресің, өзіңді қалай бағалайсың, айналаң, бүкіл айналаң сені солай жақсы көріп, солай бағалай бастайды. Сен өзіңді бағаламай, жақсы көрмей тұрып, біреуге мені жақсы көрмеді, менің айтқаныма бүйтті деген сияқты нәрсенің бәрі ол енді ұят. Рахмет үлкен Кәмшат ханым. Мына жақта сұрақтар көп келіп түсіп жатыр. Мен соларды іріктеп былай арасынан тақырыптарды сәйкестерін қойып жатырмын. Мына Ақтау қаласынан хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Ол кісі айтады, жолдасымды қызғанбауға, ол үйде жоқта ол туралы жаман ой ойламау үшін не істеу керек дейді. Біздің болсын. Жалпы қызғанышта әйел адамның өз-өзіне деген сенімсіздігі ғой. Сосын әйел адамның өзінің айналысатын ісінің жоқтығы. Біздің келіншектер үйде отырып алып, мына бір телефонда аңду, жаңағы SMS оқу деген өте арзан қылықтарға барады да. Егер де әйел адам кітап оқитын болса күніне, әйел адам қандай да бір өзі, жарайды сен базарға шығып сатып кетпе, сонымен бір завод фабрика ашып кетпе, бірақ тоқуды үйрен, жаңа тігуді үйрен, тіл үйрен деген сияқты да. Сенің өміріңе ешқандай қажеті жоқ болып көрініп тұрған менен өз қабілеттеріңді ашып дамиды. Егер сенің айналысатын ісің болса, сен кітап оқып отсаң, ол азамат та саған қарай келуге асығады, сенімен әңгімелесуге асығады, сенің де қырың сырың, сенен күш алады, қуат алады деген сияқты да. Сен аңдуға да уақытың болмай қалады. Қай уақытта екі адам бір біріне енді былай көп қой, мен мысалға ерлі зайыптылар менен өте көп әңгіме айтамыз, көп былай қараймыз, екі жақты да тыңдап сол кезде қарасаң жалға бастайды. Екеуі вроде бы жақсы көріп, сүйіп, күйіп үйленді, бірақ жалғы болады да ортада. Әйел адамда ондай бола қоймайды, өйткені әйел адам барған сайын жабыса береді. Менікі жеке меншік сияқты алғысы келеді да. Тек қана соған қарасын деген сияқты. Содан кейін адамдардың өзінің бірін бірі түсіну тілдері де болады. Енді біздің әлі ол біздің ортаға бітіп тұрып бір психологтарда басқаларда алып келген жоқ ол нәрсені. Негізі шын мәнінде әр адамның өзінің тілі бар. Мысалға сіз айтасыз, мен күйеуім мені жақсы көрген, маған мені ғана жақсы көретін мен түсінемін дейсіз. Бір егер де ол сізге ылғи сыйлық әкеп беріп тұрса, адамның жақсы көруі сыйлықпен деп ойлайсыз. Сіздің тіліңіз сол сыйлық алу арқылы. Біреудің тілі оған көмектесу. Бытовой үйдегі майда шүйдеге көмектессе, ол ойлайды, мені жақсы көреді деп. Сондықтан бұл жерде де екі адам, иә, бір бірінің тілін тапқаны дұрыс. Тауып алу керек екен ғой, иә.
тілін табып алу керек сияқты. Одан кейін барып не керек бізге? Әрине, әйел адамға даму керек. Әйел адамға ол не? Телефон қарау, қызғану деген ол болмайтын, өспейтін нәрсе, да? Сондықтан өсетін нәрсені іздеу керек. Сен қызың болған сайын ол адам кетпейді саған қайта-қайта айналып. Жаңа келіп сенімен әңгімелер айту қызық. Сен оқыған кітабыңды айтсаң, оны практиковать етіп, сен өзгеріп жатсаң, сен тіл үйреніп жатсаң, дамып жатса, яғни, иә, бір нәрсеге құлшынысы артып, иә, қандай керемет. Рахмет үлкен. Тағы да көрерменіміз хабарласып отыр екен. Ассаламу алейкум, Кәмшат әпке. Адамның бір нәрседен екінші нәрсеге секіріп, біріншісін бітірмей секіріп, екіншісіне көшуі ондай әрекет ауру емес па дейді. Ана бір істі аяқтамай деген сияқты ғой. Жалпы қандай нәрсе болады? Бұл енді бір мақсатына, я болмаса бір өзінің басында жүрген мынаны істеуім керек, мынаны істеуім керек деген бір адамда болады ол жұмыстар, мысалға құлшынады да, ойында жүрген кезде мен мынаны істесем мынандай болады, анандай болады деген нәрселерді ойлайды да адам, бірақ жасаған кезде болмай қалады. Сондықтан ол қалыпты, ол ешқандай да бір ауру дерт емес. Яғни мен өз басымда да ондай нәрсе болды. Мен сонда жаңа бір неше дүниені тізімін жазып алдым. Басында жасауым керек ау осыны, істеймін деп жүретінмін. Біз сол нәрсені баста ұстап жүріп те біз энергия жоғалтамыз ойлай берген сайын. Оны қағазға түсіріп жазып алып, мысалға жасап көр, егер сенікі болса, саған шабыт берсе, сен ары қарай рахаттанып істейтін болсаң, міндетті түрде тоқтамайсың. Ал енді ол сенің ісің емес болса, ол саған ешқандай шабыт сыйламай жалықтырып жіберіп атса, қиналудың қажеті жоқ өзің. Ол сенің ісің емес екен. Зато сен басыңнан тазалап алып тастадың, жасадың, көрдің. Білдің ба? Яғни менікі ма, менікі емес па деген күмәннен осы просто жасап көру арқылы арылуға болады. Бұл бір екіншіден бір нәрсе болады. Мысалға адам жүгіруді бастап, осы спортты бастап, салмақ тастаймын деп керемет болып осы құлшыныспен бастайды да, сосын 3 күн, 5 күн қалады. Қалған, иә, барлық қалады да. Бізде бірінші қателік, бірден мына өмір үйренбеген миға, мысалға, бірден үлкен жаңағы жүкті әкеліп. Нагрузка. Яғни сен сағат 9-10-ға дейін ұйықтайтын адам таңғы 6-да тұрдың. 3 күн керемет тұрасың. 4-ші күн әше тұрмайсың, 11-ге дейін ұйықтайсың. Қолың бір сілтеп. Біз бәрін аз-аз қадаммен бастауымыз керек. Кейін жаттығуды да, жүрудің өзінде 15-ақ минут жүріп кел, 10-ақ минут жүріп кел, содан бастап. Бір апта қалыптастырба 10 минутты. Таңертең ерте тұруды да бір апта қалыптастырба 10 минутты ерте тұрса. Сосын барып жаңағы тамақты да жеуді, диета дегенді де. Сенің кәдімгі 2 порция тамақ ішетін асқазаның бірден алып, сен диетаның тамағын кәдімгі правильный питание дейді, дұрыс тамақтану деген. Ана асқазаның, ана сенің бойыңдағы әрбір клеткаң сенбейді де, оны қабылдай алмайды да. Сол себепті не істеу керек? Оны да аздан. 2 қасық тамағыңды алып таста. 2 тамақтан 2 қасықты алып таста. Мен өз басым негізі ана дұрыс тамақты, ана правильный питание, диета деген нәрсені қатты былай қолдай бермеймін да. Сен дұрыс, яғни уақытылы тамағыңды ішіп жүрсең, мысалы уақытылы дұрыс тамағыңды ішіп жүрсең болды. Не тамағыңнан өтіп тұр, соған рахметіңді айтып Құдайға же. Жемеу керек, мынадан тыйылуым керек, бүйтуім керек деп. Сен просто өзіңді психологиялық тұрғыда дайында да, соған дұрыс қадамдар жасаш, 10 минут жаттығу жаса, 5 минут жүріп кел жаяу, сондай сияқты нәрселер. Қандай керемет, рахмет үлкен. Тағы осы Атырау облысынан хабарласып отырған көрерменіз бар. Ата енеммен тұрамын, уақыт сол үй жұмыспен кетеді, көңілім толмайды. Қай уақытта хоббиімен айналыссам болады деп уайымдаймын. Күш қуатым түнде шаршаймын дейді, күндіз ұйықтамаймын дейді. Жаңағы біздің даму деген, даму керек дегенге мынандай нәрсе. Осы ата анамен тұратын ақтөбелік бізде бір келіншек болды, ата енемен тұрады кәдімгі. Жұмысы бар, баласы бар, тамағы бар деген сияқты да. Бұндай кезде мен бір ғана нәрсе айтарым. Адамда егер де желание дейді ғой, қатты қалау болса, ниет болса, барлығы реттеледі. Сіз бірінші не қалайсыз, нақты қалайсыз ба, соны анықтаңыз. Оның қалғанның барлығын сылтау деп айтамын. Барлығы сылтау. Адам
қатты қаласаңыз, егер де сол қазіргі келіншекке айтсам мен, сен күніге бір сағат кітап оқысаң, мен саған бір айдан кейін бір миллион доллар берем деп айтайыншы. Мә, оқиыңыз ол бәрі. Бәрі жасап оқиды, дұрыс па? Сол себепті жаңағыдай қалау керек. Екінші, көрдіңіз ба, бір миллион доллар дегенде тұрып істейді. Мотивация, яғни өзіне бір адамда бір адамға бір мотивация керек екен, иә? Әркім енді мотивацияны әртүрлі нәрседен алады ше. Мысалы, мен өз басым бір сабақтарды тыңдап қойым, кітап оқимын. Мысалы, күн сайын таңымды кітаппен атырамын. Кітап оқу маған өте бір ерекше нәрсе береді да, жаңағы. Оны кешке дейін ойлап, миыңда қорытып жүру деген сияқты. Бір өзіне сондай нәрсені тапсын. Енді мен кітап оқыңыз, я болмаса мынаны істеңіз десем, ол менікі. Иә. Оқсынікі басқаша. Әр адамдікі басқаша болады, әркім әртүрлі. Мен мысалға жазу жазып отқанда, кәдімгі музыкадан не аламын, шабыт аламын кәдімгідей. Аламда бір өшіріп бәрін қоямдағы дауысын айқайлатып тұрып қойып, ешкім тыңдамайды. Наушник тыңдап бір музыка тыңдап алсам, ары қарай тоқтамай біраз нәрсені жазып тастаймын мысалы. Сондықтан әркім өзінде қандай не керек, жаңағы мотивацияны тауып алу керек. Мүмкін оқығандай үй аламын, я болмаса мынандай бір нәрсе жасаймын, балаларыма дұрыс тәрбие беретін білімді ана боламын деген сияқты өзіне бір керемет бір мотивация тауып алу керек та, сосын ақырын ақырын мен айтып тұрмын ғой, ниет болған кезде тауды да тасты да қопарып тесіктен де есіктен де жол табады адам. Қандай керемет, рахмет үлкен. Біз күшімізді Құран оқу арқылы күшейтеміз ғой. Осы орайда жақсы ойлау, күшімізді толтыру рухани өмірмен қаншалықты байланысты? Әрине, тікелей байланысты. Жақсы ойлау, жақсы көңіл күйде жүру, мысалға, ол тікелей байланысты. Оның барлығы ішкі әлем, енді рухани әлемге мысалға жатады ғой. Сондықтан барлығы да комплексті түрде болу керек та, сен жақсы сөз сөйлеуің керек, жақсы ой ойлауың керек, мысалы армандауың керек. Мен мысалы жақсы ой деп көп жағдайда армандау жатып алып, армандай беру керек. Ол армандау деген адамға қанат бітіріп, күш. Я қазіргі жағдайың қандай болып тұрсын маңызды емес. Жай армандауды үйренші. Сол армандау әшейін титтей бір отты жақсаң сол жақта, ол сені біраз нәрсеге алып барады да. Сондықтан армандау, үнемі жақсы көңіл күйде болу, үнемі көңіл күйің дұрыс болған жағдайда сен міндетті түрде дұрыс әрекеттер жасай бастайсың. Көңіл күйі жоқ адам не істейді? Ол өзгелерді сынайды, ренжиді. Уақыты қалай кетіп жатқанын білмейді. Әр жерде бір ұрысқа да сол адам жүреді мысалға да. Сондықтан барлығы бұл тікелей байланысты. Адам біз көп жағдайда мына тәннің қалауын біз жаңағыдай тамақтандырып, тәттілерді жеп, соған ақшаны аямай, киіндіріп, оны жылтыратып, істеп үйреніп кеттік та, әдет солай қалыптасып кеттік. Мына жан, біздің рух деген нәрсеміз қалып кетті. Аш, кәдімгідей. Рухани ашығамыз, иә. Сондықтан қазіргі адамдардың бәрін бүйтіп келіп жатқаны, әлем өзгерді. Әлем бұрын бізге бір кітапты оқу, ол анау жақтан алдырту, мысалға жоқ еді біздің қолымызға көптеген кітаптар келмеген біздің айталам, Қазақстанда, қазақ қоғамында бізге қажетті қазіргі бар кітаптар жоқ болған бізге. Қазір ғой, қазір барлығы бар. Қазір неге адамдар бірдей жаппай бір нәрсе ізденіс, бір сабақтар қатты бір нәрсе болып отырады? Өйткені барлығы көз алдында тұр. Ол ауылда қойшының қолында да телефон тұр, естіп таңғалады бір нәрселерді, ол қалада жүрген адамда да бар. Сондықтан қазір қоғам жаппай ізденіске кетіп жатқанда сонда, яғни рухани сен өзіңе бір нәрсенің жетіспегенін сезудесің. Оны енді бүйтіп анықтап келгенше көп адам маған бір нәрсе жетіспей жатыр. Кепте ақшалары бар, барлығы бар адамдар да жазады. Бір нәрсе жетіспейді, іздеймін, білмеймін. Аллаға толмай жатыр көңілім іште, иә, адамның ішкі әлемі, ішкі жан айқай болып жатыр да. Ол ондай жағдай болса, білмеймін, жаман болып жүрмей емес, керісінше сенің жаның бір нәрсе сұрап жатыр. Сен соны түсініп ізденіп бастадың. Ары қарай тоқтама, ізден, бер сұраған, тап, көр, әр нәрсемен айналыс, өзіңнің өмірдің мәнін, мысалы, әркім әр нәрседен іздеп жатады. Жаңа біреу ақшасы жоқтар өмірдің бәрін тікелей ақшаға әкеп қойып жатады ше. Негізі мен айтар едім кез келген адамға, психологияны оқыңыздар, өзіңізді танып, біліп, ішкі әлеммен, керек емес әлеммен тіл табысудың қажеті жоқ, жан жағыңмен тіл табысып қажет емес. Сен бірінші өзіңмен тіл табыссаң, өзіңнің кім екеніңді танысаң,
мына бүйтип айнага барып бетпе бет өзүңө карап сөйлөшүп көрүш деп иә өзүнө бетпе бет бүйтип башка адамдар менен бетпе бет карашат экенбиз да өзүбүзбен караспа карамайт экенбиз мисалга дурус па орамалым дурус па деп карап өтүп кетесиң көзүңө туура караган эмессиң сондуктан өзүңдүн көзүңө кара эмне деп тур ана көздөн талай нерсени окууга болот сен мына өзүңдү таптың тааныдың билдиң ким экениңди кандай күйдө өткениңди баарлыгын сезинген кезде мына эл эмне дейди әлем эмне болуп атыр эчтеңке кызык эмес жүрөгүң тыныч жан жагыңдагынын баарлыгынын саган деген көз карасы керемет саган деген жанагыдай карым катынас керемет сен гана өзгөрдүң расымен де Камшат апай осы орайда біз көбінесе мысалы жауапты өзге адамдардан иә өзге бір сырттан іздейміз дағы алайда ішімізге үңілмей бәлкім ол жауап біздің ішімізде жатқан шығар иә міндетті түрде ішіңде кез келген сұрақтың жауабын мен мысалға маған қандай сұрақ қойылмайды маған қандай әңгімелерін жаңағы сырларын айтпайды бүкіл егер менің оқырмандарым тыңдап отырған болса көріп отырған болса біледі мен бір ғана жауап беремін өзіңіз өзгеріңіз бұл енесімен болған түк қалдырмай үтір нүктеге дейін әңгімесін айтып береді маған енді ол адам бір жағынан дұрыс шығарсын тыңдайтын адамға да екіншіден жаңағы өзін ақтап келеді жертва күйге жаңағы өзі бір күйге жеткізгісі келеді да енді сондай внимание керек болып жатады адамдарға бірақ барлығының жауабы біреу өзің өзгер сенде қандай да бір мен айта алмаймын сен бүйтіп істе сен сөйтіп істе сен ананы істе сен мынаны істе деп неге себебі сенің өміріңді мен сүрген жоқпын сенің ішкі әлемің нені қалайтынын мен білмеймін сенің жағдайын білмеймін иә мен онымен өмір сүрген жоқпын сондықтан әр адамның жауабы ішінде болады туындады ма жаңағы сыртқы факторлар ғой енді жан жағыңнан бір нәрселерге душар болдың ба бір жаныңды ауыртқан нәрсе болды ма неге өзіңе қарай бар өзіңе қарай барсаң міндетті түрде любой нәрсе кез келген сұрақтың жауабын таба аласың шешіледі ішінде жатыр ол сұрақты ана Эйнштейн айтады ғой кез келген туындаған сұрақты дейді шешуге болады дейді да бірақ сол вопросты туындатқан проблеманы туындатқан баспен емес сәл кішкене басқаша баспен ойланыс бүйгіңді жинақтап басқаша қылып ше жаңағы сен ашу ызада туындады ма сенде бір проблема я болмаса басқа нәрсе сабыр ет отыр қағазға жаз мен көп жағдайда жазуға жұмыс жаңағы кеңес беремін жаз шығар ішінде не болды сұрақтан сұрақ туындайды ойдан ой туындайды міндетті түрде жауабын табасың қандай керемет рахмет үлкен Камшат ханым осы орайда тағы бір сұрақтарымыз көбісі осы орайда панический атака деген сұрақ яғни 65 жастағы кісі осындай күйге түсіп кетіп жатыр әсіресе осы карантин бір жаңалық естісе жаман ойға беріледі сондай сол паника деген сонда жаман ойдың шегі ма сонда Камшат ханым шыны керек бұл нәрседе бізге маған көп келеді бірақ мен өзім жеке бүйтіп жұмыс істемедім тек бір кісімен осы жолығып отырып бір 10 рет па кезіктік осының мен жауабын білгім келеді да не нәрсе сонда мен өзім былай тұжым шығардым енді мен нағыз сол кәдімгі сондай науқаспен сондай бір дертпен жұмыс істеген адам емеспін бірақ мен өзіме бір жауабын білгім келді сол кезде қарап отырғанда мен біріншіден адам әлгі әйел адамның ешқандай айналысатын ісі жоқ мен айтар едім бір еркен бір не болады ғой жаңағы еркен әйел иә еркен әйел күйеуінің әбден шашын ағартып бітірген шын жұмыста жүреді күйеуіне звондады мен қорқып тұрмын тез келе қал да келе қал бітті дейді паника жасап жаңағы иә болмаса достарын жинап әкеп отырғызып қою керек сондай да сонда бұның енді бар ғой кәсіби мамандар бұны ана психотерапевттер бүйтіп отырып жұмыс істесе бұның нағыз жауабын береді ау дегенмен де адам өзі біледі өмір сүру қазір оның өмір сүру дәстүрі қалай мысалы соған кішкене мән беруіміз керек сияқты да ол ой бар ол ой қайдан келіп жатыр не көремін не істеймін кіммен араласамын мысалға да мысалға мына қазіргі дертті алайықшы осы алғаш басталғанда менің өзім де кез келгеніміз қорықтық қой кәдімгідей үріктік та иә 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 қорқып қалдық қой перчатка қолымызда үйге біреу заказды әкеліп тұрса оны пысылдатып дезинфекция жасап карточка кәдімгідей бір нәрсе сосын бір күні мен жатырмын ұйықтай алмаймын иә тамағым жыбырлайды өзінен өзі тұрамын су ішемін небір ой алып кетіп бара жатыр да
сосын барып шай қайнатып іштім имбир менен. Сасқан ол түрінде қой дедім, не болып бара жатыр дедім да, сөйтіп вообще қайдан келді. Қарасам кешке дейін ананаштанда соны и ватсапта да мынаны ананы бәрін небір шыны бар өтірігі бар. Сонда адамды сөйтіп тығырыққа тіреп жіберген. Сол үшін мына ақпарат көретін, еститін нәрсеміз біздің өмірімізге өте өте қатты әсер етеді. Мен жаңа апайға да айтатыным ше, ол панический атака ма атака емес пе бірінші анықтау керек. Оның себеп салдарын анықтау керек. Яғни белгілі бір маманға жүгініп, алдын ала алып алу керек. Қазір мүмкін ол ондай емес, жай ғана бір қорқыныш ойлар жеңіл бір түрі болуы мүмкін де, оны былай шығарып алып тастауға да болатын шығар, жай ғана жұмыс істеп өзі ақ істеген. Ал енді ол панический атакамын деп алып сол нәрсені миына сіңіріп алса, ол түбі соған барып кетеді. Сол үшін дәл қазірден сезді ме бір нәрсенің дұрыс емес екенін, ақырын жолын іздеп шешіп алуымыз керек. Бұны түбіне жеткізбей де ары қарай апармай. Қандай керемет, рахмет үлкен. Мына жақта қыздар қоймай жатыр. Кәмшат апай, сізге рахметіміз үлкен, алғысымыз шексіз. Осы адам энергиясын толтырып күш беретін құлшынысын арттыру үшін қандай техника ұсынар едіңіз дейді. Мен ең бірінші айтарым, табиғатта жүріңіздер. Ең тамаша дүние табиғат, бұл нағыз энергияға бай, тірі энергия, өмірлік энергия бар нәрсе. Яғни бұл Алла Тағаланың жаратқан дүниесі. Ағашта да орманға жүресіз ба, тіпті мына жердің өзінде жүру саған қандай, егер сен сол жүріп баратқанын сезініп, жүрудің өзі бір бақыт екенін сезініп жүретін болса, мықты энергия алып қайтасың. Күш қуат деген кәдімгідей тасиды. Ол үшін жаңағы сұмдық спортқа кіріп кетіп, сұмдық бір нәрселерді жасаудың қажеті жоқ. Қолыңа не келеді, жан жағыңда тау тас жоқ па? Тау тас болса оған шығып кет. Жоқ болса шық та далаға жүрші. Сезін, Құдайға рахметіңді айт. Мына екі аяғыңа рахметті айт, саған жүргізіп жүріп, сені жететін жерге жеткізіп келе жатқанына. Мына әлемді мейлі қара балшық көріп тұр, жете балшық қана болып тұрсын, соны көрудің өзін берген бақ. Адам мына алғыс сезімін, кәдімгі чувство благодарности деп айтып жатады ғой. Се адамда оянса, ол мықты нағыз энергияны беретін кәдімгі Алладан білмейміз, ол толтыратын бір дүниеде кім сол нәрсені сезінеді, өйтіп энергия да іздемейді, басқа да нәрсені алмайды. Ол кез келген миг, каждый сәттен энергия ала бастайды. Яғни сондықтан бойыңызда алғыс сезімін, Аллаға, жаратушыға деген алғыс сезімін сезініңіз, соны оятыңыз деген келеді. Жаяу жүріңіз, суға түсіңіз, жай қарапайым сезіну керек та. Жай өз бабымен жүру керек, өзінің ритміне. Жаяу жүр деген осы екен деп жүріп алып, проблеманы ойлап, ана бір сағат, екі сағат кезіп бір жақтан кеш, түгін қалмай шаршап қаласың. Ал енді көңіл күймен керемет каждый басқан қадамыңды алғыспен сондай сезініп жүретін болсаң, тауға дейін жаяу барып, үйту шаршамай кәдімгі керемет болып қайтасың. Шабыттаным. Yeah. Рахмет үлкен. Мынандай сұрақ, мен Кәмшат апайға сұрағым. Кейде түнгі ұйқым дұрыс болмай, көп кеден ұйықтай алмаймын. Бірақ тек отбасымнан бөлек тұрғанда, жұмысым басқа қалада, жұмысқа келгенде осындай жағдай болады дейді. Яғни басқа жақсы? Яғни отбасымнан бөлек тұрғанда, басқа қалада, сол кезде ұйықтай алмаймын дейді керісінше. Енді оның жауабы однозначно білініп тұр ғой, отбасының қасында болу керек. Отбасы дайындайды да мысалға да. Әйел адамдар әсіресе. Халық деген сияқты. Өзі біздің мамамды қалаға бір күнге шақырсаң, тауығым не болды, қойым не болды, анаған жем берді ма деген сияқты. Сол отбасы, ол шаққасы шыға алмай. Сол нәрсе шығар енді ол кісінің не қылып тұрған жаңағы дүниесі. Ұйқы бермей жатқан нәрсесі. Иә. Мен жүрек ем деген сияқты. Қарапайым сұрақтарда кіріп кетеді да, тарақандармен бірге. Сондықтан сондай нәрселер деп ойлаймын. Рахмет. Кәмшат ханым, жалпы осы ресурстық күй, күш қуаттық күй дейді ғой, кейде қарайсың, мәселе ақшада да емес, білімде де емес. Жалпы осы бір қарапайым келіншекке қарасаң, күш қуаты да, өзінің бабы да, өзінің гармония дейді ғой,
сондай бір күйде болып отырады. Осы гармониялық күйді үнемі сақтауға бола ма, әлде ол мүмкін емес нәрсе ме? Жоқ, болады, сақтауға болады. Мен былай ойлаймын да, негізі адам барлық нәрсені түсініп, понимать дейді ол, түсініп, менің жаңағыдай қалай десем болады қазір әкімізге. Жалпы, ішкі әлеміне қажеттіні, өзіңе не керектігіні, бүкіл болып жатқан проблема тек өзіңнен екенін, жан-жағыңдағы адамдардың ешқандай қатысы жоқ, ешкім саған ештеңе не обязаны, мысалға міндетті емес, ешкімнен нәрсе күтпеуің керектігін, тағы да не, өзіңнің ішкі әлемі реттелген адамда ол нәрсе болады. Ол гармония, ол тепе-теңдікті ұстап тұрады. Бірақ өмір болғаннан кейін түрлі-түрлі жағдай болады. Кейде бір мұңаятын нәрсе болады. Оның да, ол да бір әдемі сезім, мұңаюдың өзі де. Біз оны жаман қылып, бір қайғы, қасірет қылып тастағанбыз ғой. Мұңаюдың өзі де әдемі сезім. Жылап алудың өзі де керемет дүние де. Оның бәрі бізде бар болса, значит, ол шығу керек. Белгілі бір керек, шығу керек. Ол, значит, керек нәрсе бізге. Біздің бойымызда гормондар да белгілі бір мөлшерде шығып тұру керек. Шарт порт еткізіп бір айқайды салып алып, бүкіл нені шығарып алу керек та, былайша айтқан кезде. Оның барлығы керек. Тек қана күліп жадырап жайнап өмір сүріп кету деген нәрсе мүмкін емес. Дегенмен де сен жан-жағыңа зияныңды тигізбей, өзің бір белгілі бір себептермен де барлық нәрсені орынды жасай алсаң, мысалға, ең бастысы сыртқы әлемге зияныңды тигізбеу ғой. Зияның бір уақытта тимейді, бүкіл нәрсені сен өзіңнен іздейтін болсаң, өзіңде екенін білсең, солай болды деп қабылдай алсаң, мысалы кез келген нәрсені қабылдау да бізге қатты әсер етеді. Бір ғана жаңбырды 10 адам 10 түрлі қабылдайды. Бітті құдай-ай бүйтті де сүйтті дейді, біреу Алланың нұры жауды дейді. Сол сияқты әркім жаңа қабылдауына да байланысты, тікелей жалпы мына өмірдегі болып жатқан дүниенің барлығын титтей ол нәрседен бастап, сонау жаңбырға дейін басқаға дейін қабылдауымызға байланысты. Қандай керемет, рахмет үлкен. Уақыт тез өтіп кетті, Кәмшат ханым. Біздің эфиріміз өз мәресіне де жетіп қалыпты. Сізге үлкен алғыс білдіреміз. Бүкіл телеканал атынан, бүкіл біздің көрермендеріміздің атынан. Енді осы орайда тақырып аясында біздерге, көрермендерімізге айтар тілектеріңіз болса. Сіздерге де көп-көп рахмет. Менің алыста екенімді, басқаны жаңағыда еш нәрсені кедергі көрмей, шақырғандарыңызға әдемі әңгіме үшін көп-көп рахмет айтам. Алла істеріңізге береке берсін. Мен құрметтейтін, ешқашан бас тарта алмайтын жаңағы бағдарлама телеканал ретінде өзім құрметтеймін сіздерді. Біздің әңгімеміз қоғам үшін әйтеуір пайдалы болатын дүниелер. Қазір хайп көп қой, сондықтан сәттілік тілеймін. Оқырмандарға, тыңдармандарға, көрермендерге айтатыным, ең бастысы дендеріңіз сау болсын, денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Денсаулық деген ол бір жерің жаңағыдай ауырып басқа нәрсе емес, ол міндетті түрде қазіргі біз айтып өткен бұл біздің мына көңіл күйіміз, ол біздің дені сау адам деген ол өмірге деген құлшыныс артады. Әр күн сайын оның адамдармен деген қарым-қатынасы жақсарады. Сіз осы нәрселерді қадағалай отырып, өзіңіздің қаншалықты деніңіз сау екен, басқа екен анықтасаңыз болады. Дендеріңіз сау болсын, баршаңыз жақсы көремін. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Қандай керемет, рахмет үлкен. Шын мәнде құрметті телекөрермендер, әрбір адам өзінің күшін, ресурстық күйін толтыру үшін ең алдымен өзінің ішіне үңілу керек екен. Оның іші не қалайды және өз-өзімен жұмыс жасаса өте жақсы. Ал біз сізбен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау-саламатта болайық.